Ижевскіден келген ресейлік іздеушілер Ленинград облысының жанындағы экспедициядан Ұлы Отан соғысына қатысқан жауынгердің қалдықтары мен заттарын тапты. Табылған заттар Омбы облысының тумасы Төкен Мендішевке тиесілі екендігі анықталды. Біздің өңірден оның туыстары табылды. Алдағы сюжеттен көрейік. Төкен Мендішев ағасы Қайыргелді Мендішевпен бірге соғысқа аттанған. Соғыстан ағасы аман оралғаны мен туған бауырын жоғалтып алған. Қанша жылдар бойы үміті үзілмей жан-жақтан іздестіргенмен бірде бір хабар ала алмаған. Ал осы жылдың 9 мамырында Ижевск қаласынан келген іздеушілер үлкен жұмыс жүргізіп, соғысқа қатысқан жауынгерді Ленинград облысынан табады. Кейін әлеуметтік желіде Төкен Мендішевтің суреті жарияланып, Павлодардан оның туыстары табылады. Қуанышты жаңалықтан кейін Ижевск, Омбы және Павлодар қалалары арасында телекөпір өткізу туралы шешім қабылданды. Бұл байланысқа біздің арна тікелей қатысты. Бұл кісілер 41 жылы екеуі бірге соғысқа барған ғой. 43 жылы біздің әкеміз қайтып келді, бірақ ол кісі өте жаралы болып қайтты соғыстан. Ағасын таба алмады. Эфир барысында бәрін көрдік, медальончик заттары, қандай заттары қалған. Енді сентябрь амандық болса, сентябрь айында Ленинградқа бар заттарды алуға тиістіміз. Тікелей эфирге қатысқан жауынгердің туыстары қуанышты екендерін жеткізді. Бақыттың көз жасы да төгілді. Осындай сәтке Ертіс телеарнасы да куә болып, ұжым зор үлес қосты. Қымбат Садық, Галина Трошева, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.